Остан 27 жыл бұрын елбасы нұрсұлтан назарбаев ұлттық валютаны еңгізу туралы жарлыққа қол қойды араға үш күн салып 15-ші қарашада төл теңгеміз айналымға енді осылайша егемендіктің алғашқы жылдары еліміздің абыройы тағы бір асқақтап қазақ жұрты өзгенің емес ұлттық ақшасын қолына ұстаған еді төл теңге алғаш англияда басылып шықты бұл жұмыстар 1993 мың тоғыз жүз жылдың наурызында аяқталды нәтижесінде теңге сапалы әрі қауіпсіздік қорғанысы жоғары болды банкноттарда қазақтың хандары мен ұлы ойшылдары және күйші ақындарының суреті бейнеленді как бұл жас мемлекет үшін өте дұрыс әрі маңызды қадам болды Осың арқасына біз банк жүйесін қалыптастырып ақша несие саясатымызды жүргіздік Отанығы экономиканы қуаттандыруды өз қолымызға алдық қазір тең әлемдегі қорғаныс дәрежесі ең жоғары банкноталардың бірі қазір ұлттық валютамыз өзімізде басылып шығады полиграфиялық база сапаның әлемдік стандарттары мен технологиясына сай осы күнге дейін айналымға шыққан банкноттарымыз әл фараби бәйтерек серияларымен жарық көрді айта кету керек төл теңгеміз екі мың он бір екі мың он жылдар аралығында үш жыл қатарынан әлемнің ең үздік ақшасы атанды бұл біздің индустриямыздағы оскар десек болады ibns деп аталатын интернет қомдастығында 90 елдің сарапшылары дауыс беру арқылы үздіктерді анықтайды бұл ретте банкноттың дизайны қорғаныс дәрежесі технологиясы секілді негізгі көрсеткіштер ескеріледі жаңа үлгідегі банкноттар біріңғай стильде жасалды онда заман талабына сай өзгерген өркениетті қазақстанның келбеті айшықталған бұл ретте теңге тағыда да топ алдында мәселен 2016 жылы 20 теңгелік банкнот халықаралық қауымдастықтың шешімімен шығыс Европа мен азияда үздік деп танылды дарын сағитов дархан әлібек қазақстан ұлттық